Соңғы кезде Малайзияда электронды темекі шегетіндердің саны артқан. Олардың дені орта жастағы азаматтар болғанымен, бұнымен әуестенетін жасөспірімдерде де көп болып шықты. Ресми деректерге сүйенсек, биыл бұл қатардағы адамдардың саны 250 мыңнан асқан. Енді жергілікті үкімет алдымен жастарды құтқарып, қалудың қамын ойластырып жатыр. Сол үшін темекіні 18 жасқа толғандарға сатуға тыйым салатын заң жобасын қарастыруда. Егер заң күшіне енетін болса, темекіні 21 жастан бастап қолдануға рұқсат етіледі. Қазір электронды темекіні сатылымнан алып тастаған елдердің қатарында Сингапур, Бруней, Таиланд пен Гонконг және Бразилия мемлекеттері. Біздің негізгі тұтынушыларымыз 20-40 жас арасындағыларды құрайды. Мұнда көбіне темекі шегуді тоқтата алмай жүргендер, оның ішінде жастар көп келеді. Күніне шамамен 50 мен 100-дің арасында тұтынушы қабылдаймыз.